Жалпы Қазақстан дәрі-дәрмегі ең қымбат елдің бірі екенін айта кетейік. Үйткені дәрі саласында үлкен мафия бар. Оны президенттің өзі де айтқан. Бұл мафияға жоғарыдағы біраз лауазымды тұлғалардың қатысы болуы мүмкін. Ал паралды деп ұсталған фармация комитеті төрағасының міндетін атқарушы Лариса Пакқа байланысты денсаулық сақтау министрі қандай пікірде? Бақтынұр Әлібайдың материалында. Это стало мафией там. И они не дают возможность строить даже фармацевтические фабрики. Бәрі де президенттің жыл басындағы осы сөзінен басталғанда. Сол кезде Нұрсұлтан Назарбаев дәрі-дәрмек нарығын майшелпекке айналдырғандарды қызметінен қууды тапсырған. Артынша СК фармация компаниясының басшылары жұмыстарынан кетіп, жаңа бастамалар қолға алына бастаған болатын. Вести автоматизированную систему выписку рецептов с 2018 года, автоматизировать систему ценообразования и вести государственный реестр цен. Бұл фармация комитетін басқарған Лариса Пактың дәрі-дәрмек саласындағы былықты реттеуге қатысты жоспарлары еді. Алайда бұл бастамаларды басқа шенеуніктер жүзеге асыратын сыңайлы. Өйткені осы айдың басында жемқорлықпен күрес қызметінің өкілдері Лариса Пакты паралды деген күдікпен тұтқындады. Онымен бірге тағы бірнеше лауазымды тұлға ұсталған. Бұл тұтқындаулардың арты мафия жайлады делінген СК фармацияға қатысы бар ма деген сауалға бүгін министрдің өзі жауап берді. Қатыстылығын жасыратын реті жоқ. Фармация комитет төрағасының міндетін атқарушымен ұсталған қызметкерлердің бәрі де дәрі-дәрмекпен қамту мәселелеріне және СК фармация компаниясының күнделікті жұмысына араласады. Олар фармация комитеті дайындаған нормативтік база бойынша жұмыс істейді. Сондықтан күнделікті қарым-қатынас, байланыс бар деп айтуға болады. Сондай ақ Елжан Біртанов соттың үкімі шықпайынша Ақтаудан да Даттаудан да аулақпын деді. Дегенмен 10 миллион теңге пара алды деп айыпталып отырған Лариса Пактың денсаулық сақтау жүйесінде көп жыл қызмет істеген білікті маман екендігін де жасырмады. Бұл жағдай фармацевтика саласындағы былыққа байланысты соңғы тұтқындау ма, жоқ па, ол жағын ешбір құзырлы орган ашып айтпай отыр. Бақтырлыбай, Нүркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.